Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей басты тақырып және Мейрамгүл медалі. Бүгін бізбен студиямызға келіп отырған қонағымыз таныстыра кетейін. Мәжіліс депутаты Берік Дүйсенбинов мырза, қош келдіңіз студиямызға. Квази мемлекеттік компаниялардың бюджеттері, топ менеджерлердің табыстары қоғам үшін ашық болуы қажет депсіз. Мәжіліс қабырғасында көтерген сауалыңызда осыған байланысты ел президенті де арнайы тапсырма берген болатын. Енді осы жерде сіздің ұсынысыңызбен танысып шықтық. Сол жерде өзіңіз айтыпсыз, бюджетті, яғни мемлекеттік бюджеттің қосымша кіріс көздерін табу туралы берген тапсырмаға бізде бірнеше ұсыныс бар. Бұл бюджеттің кіріс көздерін қосымша қалыптастыруға болады депсіз, иә? Қалай қалыптастыруға болады? Ешқандай жасырын ештеңесі жоқ. Бүгін мысалы біздің квази мемлекеттік сектордың алатын орны бұл біздің еліміздің экономикасының 60%-ын сарапшылардың айтуы бойынша 60%-ын алып отыр. 6,5 мың юридический лицо дейді ғой, 6,5 мың заңды тұлға тіркелген. Бұл деген еліміздің 60% экономикасы. Мына 11-ші қаңтарда мемлекет басшысы осы мәжілістің жалпы отырысында екі мәселені айтқан болатын. Бірінші мәселе бұл жаңағы біздің кейбір мемлекеттік органдардың жұмысын сәтсіз деп, менімше бұл сәтсіз дегені бір жұмсақтау айтқан түрі, сәтсіз деп танып, оларды реформалап, мына квази мемлекеттік секторды реформалаудың тапсырма берген болатыны. Қосымша жаңағы қаржы көздерін табу керек деп. Қосымша. Екінші, мынау қайғылы қаңтар оқиғасы кезінде екінші тапсырма берілген болатын. Мына парламенттің жұмысын жаңағы байыпты түрде серьезно надо реформировать деп. Осы екі жұмыстың біз басын тоғыстыра аламыз бүгінде. Мынау мысалы біздің квази мемлекеттік сектор бұл үйдің ішіне тігілген екінші үй тағы да. Бұл жерде біз Самұрық Қазына акционерлік қоғамы, Бәйтерек. Бәйтерек бар, бұл жерде тізім өте үлкен. Мысалы СК фармация, Парасат холдингі, әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар, тағы немене, акционерлік қоғамдар, жауапкершілік шектеу серіктестіктер, әрбір министрліктің қасынан құрылған жаңағы ТО, АО-лар бүгінде жетеді осының барлығы. Бірақ олардың жұмыстарының осы өздерінің құрылған мақсаттарына сәйкес табысты екені бүгінде күмәнді. Бұл жаңағы квази мемлекеттік мекемелер, кәсіпорындар, бұлар бүгін халықтың алдында да, депутаттардың алдында да бүгін есеп беріп отырған жоқ. Олардың жаңағы қаржы, уставной капиталдары, жаңағы жарғылық капиталдары мен шығындары біздің бюджеттен толықтырылып отырады. Ал енді олардың мысалы күндегі тыныс-тіршілігі, өмірі, мінген көлігі шығынға батып жатса да белшесінен жаңағы өздеріне бөлетін премиялары, бұлар халық үшін де, мысалы мәжіліс үшін де жұмбақ. Біздің айтайық дегеніміз осы осы жаңа квази мемлекеттік кәсіпорындардың бүкіл табыстарын бюджетке енгізіп, егер бір шығындары болатын болса, осы мекеменің басшылары келсін парламентке. Келсін де сол шығынның қаншалықты жаңа керек екенін, қаншалықты қажет екенін дәлелдеп алсын да соны болды. Енді біздің ішіміздегі 60% экономиканың жаңағы қаржысын құрайтын осындай бір үлкен алпауыт квази мемлекеттік сектор егер есеп бермесе, халыққа есеп бермесе, сонда ол кімдердің мүддесіне, яғни бір азғантай топтың мүддесіне жұмыс істеп отыр. Ақпарат көздерінде сарапшылардың айтып отырған әңгімелері бекер емес қой, олардың жаңағы жалақылары, олардың сыйақылары туралы. Сондықтан қосымша қаржы көзі бар деп санаймыз осыны. Бір жағынан біздің қолымыздан, бізден қазір мысалы елге барған кезде осы сендер не қарап отырсыңдар деген халықтың наразы сұрақтары туады, иә? Ол біз деген ол мысалы бір бюджеттік осындай квази мемлекеттік секторларды олардан біз сұрау сала алмасақ, олардан қаншалықты елге қызмет істеп жатқан біле алмасақ, әрине парламенттен де онда қадір қасиет қалмайды. Осы екі мәселені тоғыстыруға болар еді. Егер парламенттің елдің алдында есеп беретін болып жаңа қадағалап отырасың, тіпті жаңағы аудан әкімінің де мысалы кейбір ауылға салып жатқан ауылда оқушы жоқ жерге үлкен үлкен мектептер салып жатыр. Ал енді мына Астананың түбінде мысалы бірінші класста мына Қоянды ауылында
birinci klasta 16 klas var. O jerde mektep jok. Osunday karama-kayşılık ters is-hareketler bolmas edi. Түсінікті. Берік аға, енді осы сауалды жолдаған кезде премьер-министр Әлихан Смайылов мырзаға жолдапсыз, иә? Бұл сауалдың да жолданғанына біраз уақыт болды. Жауап келіп үлгірді ма? Жоқ, әлі жауап келіп үлгірген жоқ. Бұл тек жаңағы біздің квази мемлекеттік кәсіпорындарға ғана қатысты емес. Бұл біздегі жинақтаушы, сақтандыру, міндетті мүшелік жарна деген жаңағы міндетті төлемдер бар ғой бізде. Бізде мысалы біздің ана зейнетақы қорының маңайындағы дау-дамайдың бәрін білесіздер, жаңа Әзірбайжанда болып жатқан осылардың барлығының жаңа шығыстары мен кірістері, қорларды басқару сияқтылары халық пен парламенттің ашық жаңа бақылауында болу керек. Осы кезде табылады бұл жаңа қосымша қаржының көздері. Аха. Министрліктер өз бюджеттерін парламент мәжілісі депутаттарының алдында қорғайды ғой, тура сол сияқты. Жалғыз иә, иә, иә. Иә, тура сол сияқты квазимемлекеттік сектордағы компанияларды тура осындай ашық түрде мәжіліс депутаттарының алдында қорғау керек, иә? Әрине, қорғау. Түсінікті. Енді қараңызшы, Самұрық-қазынаға қатысты президенттің, ел президентінің қатаң сынынан кейін күні кеше ғана Самұрық-қазына басшылығы мынандай мәлімдеме жасады. Ол мынау топ менеджерлердің шамамен жартысының жұмысынан айырылғандығы туралы және жалпы осы саладағы Самұрық-қазынаның ішінде болып жатқан жаңағы әртүрлі шығындардың азайтылғаны жөнінде тағы да басқа. Тіпті жаңағы сатып алу жүйесіне де қатысты олқылықтар жөндейміз деп жатыр, иә? Қалай ойлайсыз? Мысалы, көптеген азаматтар мынандай ұсыныстар беріп жүр. Қазір Самұрық-қазынаның құрамына кіретін мәселен, компаниялар, олар Самұрық-қазына сияқты бір үй ішінен үй тіккен жаңағы компания қараудың қажеті жоқ. Олар профиль министрліктерге қараса жеткілікті. Ал енді бізге тағы бір орталық, тағы бір қосымша бір министрлік қажет емес деген мәселені көтереді. Сіздің пікіріңіз қандай? Бұл жерде де ең басты мәселе қолда бар нәрсені қазір жоғалтып алмау керек. Тек қана Самұрық-қазына ғана емес, басқа мекемелер туралы мысалы атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы туралы да әртүрлі пікір айтылып жатыр мысалы. Бұл жердегі қолдағы бар осы уақытқа дейін қалыптасқан дүниені жоғалтып алмай, тек қана мынандай елді алдайтын бір арзан жаңағы заявление, арзан бір хабарландыру жасап, біз осындай қысқартып жатырмыз емес, бір нақты құрылымдық, нақты бір біздің сарапшыларды енгізіп отырып, қаншалықты осының керек екені, осының басқару жүйесіндегі қаншалықты расымен де мысалы елдің аузындағы бүгіндегі Самұрық-қазына билік басындағылардың туыстарының жұмыс орналасатын бос қалған, жұмыссыз қалған жаңағы біздің басшылардың туыстарының жұмыс істейтін орны ма, әлде жоқ па расымен де? Соны бір құрылымдық реформа жасау керек. Бұны бір науқаншылыққа айналдырмауымыз керек, науқаншылыққа. Бар дүниені құртып алмай, бар дүниені құртып алмай осы мысалы әртүрлі пікірлер айтылып жатыр, ол дұрыс, осылай талқылану керек. Елімізде мысалы мықты-мықты сарапшылар бар, экономистер бар, солардың пікірін бәрін түйіндей келе осындай реформа жасалу керек. Ең соңында біздегі ең басты нәрсе мына ашықтық жоқ. Ашықтық жоқ жерде жаңағы батпақтың арасында, қазақша айтатын болсақ, осы барлық былықтың бәрі сол батпақтың арасында болады. Ашықтық болып халыққа есебін беріп отырса, бұны реформалау бір соншалықты қиын дүние емес. Иә, дұрыс айтасыз. Халықтың өкілі ретінде мәжіліс депутаттарына мәселен, иә, немесе сенат депутаттарына, иә. Енді тағы бір мәселе, иә, осы саладағы қысқартылған жаңағы жұмысшылар мәселен, иә. Олар топ менеджерлер де бар арасында, олар қарапайым қызметкерлер де бар мәселен. Дегенмен тағы бір пікір бар. Осы қысқартылған халықты біз қайта жұмыспен қамтамасыз етуіміз керек қой. Олар да Қазақстанның азаматтары деген бір мәселе бар. Және екінші жақында менің әріптесім Айқын газетінің бас редакторы өзінің Facebook парақшасында жазыпты. Осы қысқартылған азаматтарды кейіннен қосымша қызмет көрсетуші компанияларды құрып, жаңа Самұрық-қазынаға болсын, Бәйтерекке болсын, осы азаматтарды қайтадан жұмыспен қамтып жатса, онда бұл реформаны жүргізудің қажеті қанша?
Бул шаран деген. Сиз калай карайсыз? Бул кыскартылган топ менеджерлерге менимче бул топ менеджердин опай түгөл. Булардын бизнестери. Бул я, булар үчүн бас катырып, булар үчүн жумуш ордун ашып бас катыратын иштеген жок. Бул топ менеджерлердин булардын уайымы башка. Биз бүгүнкү мына бизде мына үлкөн маселе бар го. Мисалы, жумуш ордун ашууда биз ошончама жумуш ордун аштык дейт. Мисалы, акимчилик айтат, болмаса мына ата мекенде жаңа арнайы болсо департамент бар болсо айналысатын. Биз жумуш ордун аштык дейт. Ол жумуш ордун деген убакытча нерсе. Ол жумуш ордунун жаңагы убакытчалыгын, анын сапасыздыгын, бул деген статистика жумуш дейтин бир науканчылык экенин президенттин өзү да айтты. Бул жумуш ордуну ашуу үчүн эң биринчи ушул жумуш ордунун турактык көзү кәсипкер менен акылдашуу керек. Кәсипкер, элди асырап отурган кәсипкерлер. Солардын жумушун өмүрүн кыйындатпай кәсипкер менен акылдашуу керек. Сизде 100 адам жумуш иштеп отур бүгүн. Эртең 200 адам жумуш иштеп үчүн эмне иштеп керек деп. Ал энди ана акиматтын ичинде отурган жаңа чиновник ал иш качан жумуш ордун өзү аша албайт, ал жумуш ордун эмне экенин да билбейт. Жумуш ордун. Сондуктан мына Самурк Казынадагы биздин жаңа жумушсуз калган азаматтарыбыз өздөрү неше жыл бул элибиздин эң бир үлкөн мекемесинде жумуш иштеп элди жумуш ордун ашууга үйрөткөн мындай мамандар булар жумушсуз калат деп мен ойлонбойм. Булар керисинче халыктын ичине барып ана жумуш ордун ашууга болмаса бир кәсип ашууга билими жетпей жүргөн азаматтарды одан да үйрөтсүн да барып. Олар үчүн кайтадан бир багдарлама кабылдап оларга жумуш ордун ашып беретин эч кандай негиз жок. Мен оган толук айта алам. Түшүнүктүү. Бергага тагы бир сабал э. Энди мынау жаңа кирс көздөрүнө катышты, я, өзүңүздүн сабалыңызга катышты. Кошумча кирс көздөрүн калыпташтыруу керек деп жатырбыз го, бюджеттин себеби. Тагы да айлык көтөрүлсүн деп жатырбыз, я, көп балалуу аналарга берилетин көмөк көтөрүлсүн деп жатырбыз әлеуметтик топторго. Энди ошол тургудан алган кезде экономисттер бюджеттин кирс көзү көбөймөйүнчө бул экинчи шыгынды көбөйтүүгө болмайды асте. Себеби биздин бюджетибиз көтөрмөйт муну деген маселени айтат, я. Осыган бир усунуш ретинде экономисттердин усунусу бул прогрессивдүү салык салуу. Әсіресе айлыгы жогору топ менеджерлер болсун, унун катарында депутаттар да болуу мүмкүн, министрлер де болуу мүмкүн. Белгилүү бир шектик мөлчөрдөн жогору, маселен 350 000 теңгеден жогору алатын азаматтардын барлыгына табыс салыгы 10% эмес, 15, болмаса башка да прогрессивдик салык салуу. Осыган калай карайсыз? Бул кошумча кирс көзүн боло алабы? Кошумча жалпы кошумча кирс көзүн биз кайдан издөөбүз керек? Биз эң биринчи мына биздин сарапчылардын айтуу боюнча биздин элибизден осы 25 жылдын ичинде канча деп отур 200 миллиардга долларга жакын акча шетелге чыккан. Биз кирс көзүн издемес бурун биринчи биздин бюджетибизден биздин элибизден чыгып жаткан тесиктерди жабуу керек. Экинчи шетелге кеткен каржыны кайтаруу керек. Үчүнчү мына реальный сектор дейди го. Нагыз жаңа алып сатар эмес, алып сатар әрине, ол сауда да біздің экономикамыздың бір құрамы. Нагыз мына экономика алып сатар, тек алып сатумен ғана айналыспайтын, мына өнім шығаратын біздің. Иә, өнім шығаратын. Мысалы, кейбір кісілер жаңағы кейбір заводтарды ашып жатқан кезде, мысалы, мазақ қылып жатыр, жаңағы тазик шығаратын завод деп, бірақ бұлар нағыз өнім шығарып жатқан завод. Осындай осы секторды қаржыландыруымыз керек. Жаңағы мынау өздөрүңүзгө белгилүү го, бүгүн ауыл чарбачылык саласында биздин башка салаларда бүгүн канчама кылмыштык иш козголуп жатыр. Биздин каржы, биз ана бир башка каржы көзүн издемес бурун сиз мисалы үйүңүздүн ичин от жагып, үйдү жылуу болуу үчүн үйдөгү тесиктерди бүтөө керек. Үйдөгү тесикти бүтөсөңүз, сонда саңылауды бүтөсөңүз үйдүн иши жылуу болот. Вот сол сыякта бул жерде да бизде биз мынаны кайдан алсак экен, болмаса жаңагы прогрессивдик салык менен эмес, биз баягыдан сунган мисалы дифференцированный дейт, аудармасы калай болот бунун? Дифференцированный. Ар тарап дифференцированный мисалы НДС дейди го, кошумча кун салыгын мисалы мунай өндүрүүчүлөрдүкү бир бөлөк, ауыл чарбачылыгы бир бөлөк. Жанагы биздин экономиканын спецификасына карай биз Ак жол партиясы ошону баягыда сунганбыз. Тамашасыз. Мисалы 12% го бизде. Бизде 12%, бирок мына азыр бизди өзүбүздү озук элдер менен салыштырганды жакшы көрөбүз. Осу озук элдердин усунуп отурган практикасында колдонуп отурган осу дифференцированный жана салыкты колдонайк биздеги. Бардыгына бирдей 12 эмес. Онун үстүнө мына бүгүнкү пандемия
жағдайында жұмыс істеу деген біз жаңа жығылып жатқан мекемені ары қарай итеріп одан ары жықпай қазір осы нақты секторда жұмыс істеп отырған біздің кәсіпкерлерімізді қаржыландыруымыз керек арзан қаржымен. Қазір бизнесті қаржыландыру жалпы тоқтап тұр десек те болады. Қазір бір жерден барып бір бизнеске несие алу деген өте қиын қазір. Сондықтан бірінші басқа адамның салығына жаңағы жабыспас бұрын ең бірінші біз қайтқан қаржымызды Қазақстанның қайтаруға тырысуымыз керек. Міне мемлекет басшысы бүгін көтерді осы мәселені. Қайтаруды. Осының енді бұл өте күрделі жол, ол белгілі. Бірақ бірінші қайтарып тесігімізді жауып ішіміздегі мысалы қазір мен бір кішкентай қарапайым мысал. Бүгін мысалы бір үйдің ішіндегі шаруаны бір көлік бітіре алады, бір шағын көлік. Бірақ ол үйдің ішінде үш көлік бірдей бар. Үш көлікке үш жаңағы тұрақ керек, оларға жағар май керек, бензин керек, бірақ үшеуінің бітіріп отырған жұмысын бүгін бір ақ көлік бітіреді. Біздің экономикамыз тура сондай бүгін. Түсінікті. Яғни прогрессивті салық емес, әр тараптандырылған қосылған құн салығын салу арқылы. Прогрессивті салықты да қолдануға болады. Экономикамыз тізеден тұрып, еліміз нақты өнім өндіру бастаған кезде. Нақты өнім өндіріп, біздегі мынау инфляцияның барлығының кесірі бізде елімізде өнбей тұр ғой осы. Нақты өнім өндіріп. Осы бөлмеден бастап сыртқа шыққан біздің киімімізге дейін, мінген көлігімізге дейін біздікі болмай тұр. Соның арқасында бізде мынау инфляцияда біздің теңгеміздің құнында құлдырап жатқан сол оны жасырып жабатын ештеңе жоқ. Біздің елімізде өндіретін өнім болмай тұр қазір. Бергаға қараңызшы, кеше Қытай мен Қазақстан арасындағы экспортты қарадық. Сол кезде байқағанымыз негізінен Қытайға шығатын тауарлардың қатарында шикізат. Мұнай тағы басқа деген сияқты, шикізат өнімдер. Енді сіздің пікіріңіз, біз ауыл шаруашылық саласын дамытып, нағыз ауыл шаруашылық мемлекеті бола аламыз ба? Әлде соған бағыттауымыз керек пе? Әлде өзіңіз айтқандай әртүрлі өнімдерді өндіретін кәсіпкерлерге қаржыны бағыттағанымыз дұрыс па? Себебі бұл біздің қолымыздан келе ма? Біз оны өндірген күннің өзінде де біз көрші тұрған Қытаймен бәсекелесе аламыз ба? Әр мемлекеттің былай айтқанда, қазақша айтқанда маңдайына жазған кәсібі бар. Әр мемлекеттің мысалы біздің Құдайға шүкір, біздің елімізге байлықты астына да үстіне де бергенбіз. Біздің ата-бабадан келе жатқан кәсібіміз бар. Бірақ бүгін қарасаңыз сол жеріміз қаңырап бос жатыр. Яғни ол жерде мал да жоқ, ол жерде егіп отырған егініміз де жоқ. Оның үстіне күннен күнге қысқарып келе жатыр осының барлығы. Әрине, мысалы біздің ең бірінші біз мынау 2000-ші жылдан бері одан бұрын келе жатқан біздегі әртүрлі бағдарламалар бар. Ана форсированный экономикалық деп көп, оның өзі бір 20-дан асады. Сол бағдарламаға енген әртүрлі жобалар бар. Біз Ақтауда жаңағы планшет шығарамыз дедік, ол жерге апарып қаншама қаржы көмілді. Вертолет шығарамыз дедік, көмілді. Цементный заводтың қаншасы жерін, бірақ ол үшін ешкім жауап берген жоқ. Дұрыс айтасыз. Ешкім жауап берген жоқ. Оның астанада күн плитала, күн жаңағы энергиясын шығарамыз. Біз автокөлік шығарамыз дедік. Азия авто деді, қаншама қаржы бөлдік, қазір автоның басшылығы жаңа қашып жүр, завод тоқтап тұр. Егер біз мынандай түрімізбен жүре беретін болсақ, онда біз 20 жылдай бойы авто өндірісті неге қаржыландырып келе жатырмыз? Өйткені біздің азаматтарымызға біз өзіміздің автокөлікті өндіріп, өзіміз соны біздің темірден жасап, біз сваркілеп, арзанға көлік мінуіміз керек болатын. Оның орнына қазір біздің еліміздің тең жартысын Россиядан келген, жаңағы Армениядан келген арзан көлік қаптап алды. Ол нені білдіреді? Яғни көлік арзандаған жоқ. Біздің істеп отырғанымыз дұрыс па, дұрыс емес пе, бұл үшін әлі түсініксіз нәрсе. Ал енді жаңағы айтып отырған, мына біз ауыл шаруашылық еліне айналамыз ба деген, негізі бұл біздің, мен өз басым осы бағытты қалаймын. Егер қазақтың жерін малға толтырып, осы малдың өнімін өңдейтін жоғарғы технологиялы мына бүгінгі Моңғолияда орын алып отырған біз өндірісті істейтін болсақ ауыл шаруашылығын, бұл адамзат баласының бұл жаңағы табиғи таза өнімге деген сұранысы, біздің қасымызда отырған екі үлкен мемлекеттің сұранысы күннен күнге өсіп келе жатыр. Тек осының арқасында ғана ұрламай жырламай бөлген қаржыны біз жеткізетін болсақ, тек осы ауыл шаруашылығымен мына бүгінгі дархан даламызда өсетін егін мен малмен ғана біз алдыңғы қатарын мемлекеттің қатарына қосылушы едік. Бірақ оған бізге кедергі отырған жаңағы ұрлық, коррупция, халықтың өзінің ақшасын
özünü jetkizbey ustap otırmız. 30 yıl bizge mümkünçülük boldı. Halka osı munaydan tüskön akşanı jogarı teknologiyalı, mıktı, damıgan, aul şarbaşlığı ötü jogarı dengede damıgan körşülerimizdin bärin asırap, bay bolatın jağdayğa jettik, bırak biz әлі күнге дейін bir jerde turaqtap turmız. Түсінікті. Көп рахмет Бергаға, өте маңызды мәселелерді айттыңыз. Бүгін студиямызға келіп, ой-пікір білдіргеніңіз үшін рахмет, алғыс айтқым келеді. Сіздерге де рахмет. Бізге берілген уақыт осымен тәмам болды. Сол себептен ардақты көрермен өздеріңізбен қоштасуға тура келеді. Келесі жолдасқанша аман сау болыңыздар.